Алла өз сақтасын. Хасан Басри айтады. Масакин қаталатул Хусайн дейді. Қарасаң, жанан айтады, Хасан Басри айтады. Азреті Хусайнды өлтіргендер бечаралар дейді. Пайғамбарымыздың немересін өлтірді да. Язид деген табиіндерден болған. Язид бұйрық қылған, Азреті Хусайнды қармап келді деген. Азреті Хусайнның жанында 80-ден ашық үй бүлесі болған. Аялдары, балачақалары, башқалары, туғандары 80-ден ашық адам басына алған. Ал жерде бірде Хусайнның басына алған емес. Қармап келгіле десе, Азреті Хусайнның басына алған. Азреті Хасан Басри айтады. Азреті Хусайнды өлтіргендер бұлар мискиндер, бұлар бечаралар дейді. Бұлар бейішке кіргенде де дейді. Бұлар мейлі кейін тауба қылды, бейішке кірді дейді. Бірок қантип пайғамбардың бейіште жүзін қарайды дейді. Пайғамбардың борына қысып өстірген, өпкілеп, еркелетіп өстірген, ең жақсы көрген немересін басына алып тұрып қияматта пайғамбардың бетін қантип қарайды дейді. Валлахи дейді, Аллаға ант ішіп айтамын дейді, Хасан Басри айтады. Лау анна ли мадхалан фи қатлихи ва хуйирту байлал жаннату аннар лақтарту духулан нар. Егер де дейді, ошол Хусайнды өлтірген қоқыс мен болып қалғанда дейді. Ошон орнында қоқыстан мен болып қалсам дейді. Маға Алла Тағала бейішке кіресің же тозоққа кіресің ықтияр берсе, мен пайғамбардың жүзін уялбай тіктегенден қанты уяламын дейді да. Мен жүзін тіктегенден уялғанымдан мен тозоққа кіргенді ықтияр қылатын едім. Пайғамбардың жүзін қантып қараймын дейді да. Пайғамбарға, пайғамбар мені бейіште ашуланып, ашу назары менен тіктеп тұрса, андан өткен азап бар бұ дейді да. Ошондан мұсылман адам баласы ұшындай бір деңгейлі ош керекін, күнөөдөн қачышыбыз керек екен да. Мейл ал, қарасаң, субханалла, шариатта адам өлтіру бұл чоң арам, чоң күнөөлерден бол есептеледі. Әлеми пайғамбардың тұқымын өлтіру дағы күшті үрек та. Анткен жөнекөй мұсылман арасында пайғамбардың туғандарын сыйлаш біздің мойнымыздағы міндет. Ошон үшін шариатта зекет алуға берілген адамдар бар. Зекетті тигіл алса, бұл алса, бұл алса болады дейді та. Бірақ зекетті алғанға болбай тұрған адамдардың қатарында бірінші очередте пайғамбардың жақын туғандары тұрады. Пайғамбардың жақын туғандарына зекет берген болбайды. Зекет албайды. Неге дегенде, алардың ата теги ошондой пайгамбардын туугандары болгон үчүн анын урматы анткени зекет деген бул адамдын дүйнөсүнүн кири дейт. Зекет деген бул кир болот экенде ошол зекетти бергенде өзү биздин шариятыбызга жеткен мурунку шариаттарда зекетти чыгарат экен. Зекет бул ошол сенин кылган күнөөң, малыңдын, дүйнөңдүн кири экен да, ыпыр-сыпырларын топтоп туруп зекети күйүп кетет экен. Зекет күйсө бул зекет кабыл болгонун белгиси экен. Біздің үмметті Алланың рахматы, ошондай кімде кім зекет берсе, ошол зекет өзі кир дейді, ошол бүрөнің дүниесінің кири дейді да. Ошондан бұл нәрсе кир нәрсе, бірок айла жоқтан зарылшылық болғандықтан үмметтің ішінде мұқтаждарға шариатыбыз адал қылып берген дейді. Ошондан пайғамбардың жақындарына зекет беру, аларды бір сыйлы ұрматтау емес, аларды тетірінше пас құрып, алардың қадырын тебелегенге тете болады дейді. Ошондықтан аларға зекет берілмейді. Ошон үчүн шариатта зекет бар, садака бар, тартуу бар. Бул устазыбыз Молла Шакир деген дамбыл айтат эле, көп айтат эле. Садакада зуллул ахис бар. Хадияда баягы эменин алуучу адамдын кадырынын келип чыгат дейт да. Мисалы үчүн бирөөгө хадия деп берсең, улуу адамга бир өзүңдөн кадырлуу же улуу адамга мына сізге садақа алып қойыңыз десең, бұл айып болады. Өзіңден ұлу адамдарға, қадірлі адамдарға садақа берген бұл айып. Аларға хадия беріледі. Елестесең, бір президент келіп қалды. Же бір депутат келіп қалды. Мына сізге садақа алып қойыңыз десең, шерменді де бетіңе шығады. Бізде де елгері ошондай бар болчу. Бізде де ошондай бар болчу. Азыр кейін эле садақа алғандан адамдар уялбай қалды. Болбосо илгеричи садақа алғандан, мұнауы садақа деп бергенден де адамдар ұялады іле, садақа алған адам че, жерге кіріп кетейін дейді іле. Азыр садақаны жанталашып ала тұрған болды. Садақаны алыш арам болған адамдар, ошоны адалдап жол тауып алып, садақаны ала тұрған болды. Амурын ошондай болчу, мен несімде. Бір жолы, біреулер зекет беріш керек екен да, анам бір үй бүлөө келіп айтқанда, кечіресіз,
Мен зекет беришим керек. Ошо зекетим сиздерге берсем капа болбойсуздарбы? Бул эми садака да, садаканы кыргыз садака алган эмес да. Садака колдон келсе берген, садака алган эмес. Садака алуу деген сөз бул мындай эркек адам үчүн бир өлүмгө тетен нерсе экен да. Анткени эмне дегенде кайсы бир деңгээлде садака алуу арам өзү. Шариатта тилемчилик кылыш арам. Бир күндүк тамагы барбы? Бир жолку азыр мисалы үчүн обед болдубу? Обедке жей турган тамагы барбы? Ужунга жери тилемчилик кылыш арам. Ужунда кайра курсагы ачып калса, бир курсагы тойгончолук тилемчилик кылса болот. А бизде кээ бир тилемчилик кылгандар бар. Алар үй ала турган акча топтоп койгон. Бул харам, бул шариатта болбойт. Ошон үчүн садакада алып жаткан адамдын пастыгы билинет дейт. Ошон үчүн бизде кыргызда садака алган адам жерге кирип кетейин деген да. Садака алганча мен өлсөм талсам да бар, иштегеним артык деген. Азыр ушундай ар намыс неме деген нерсе кетти бизде. Садаканы уялбай эле ала турган болуп калдык, Кудай таалам кечирсин. Жада калса садаканын жолун эметип, аны адалдап алганга аракет кылып калдык. Уялбай элечи. Мен билем, мен бала кезде айылда чоңойгом. Ошол айылда ошондой немелер болгон. Садаканы эметпейт эле, садаканы берсе бетке чабат эле. Эмне мага садака берип атасың? Сенден садака сурадым депчи. Ошон үчүн садака бергенде садака берип аткан адамдын улуулугу, садака алып жаткан адамдын пастыгы чыгат. Ал эми хадия бул белек. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам садака жеген эмес. Пайгамбарга хадия берсе жеген, садака жеген эмес. Ошон үчүн улуу адамдарга бергенде, мунугу сизге хадия, белек.